Осень и снова ночь терзает душу, как противно осознавать, что никому не нужен. Ты загруженный мыслью о том, что новый день несет, хотя никто не сможет угадать, что впереди его ждет. Время пройдет, останется в душе лишь осень, прольется дождь, деревья ветер, листья сбросит, лицо подует и тихо унесется вдаль. Ему на смену снова придет печаль, порой печаль прошедших дней, воспоминания, что пронесся через годы, через расстояние в ожидании чего-то, чего не знаю сам. Странное чувство, что не подвластно нам, нашим умам. То, что не выразишь словами, что заставляет думать долгими, как жизнь ночами, будто подсознание отпечатался неясный след прошедшей жизни, так быстро пролетевших лет. Saralasim күзгі жапырақтар, жауапсыз қалған үміт, жанымда сан сұрақтар, қиялымда жарақтар. Қыз бейнеңде бәрі де арман екен, кездеспеді бірақ та, кездеспеді бірақ та. Теңестірем өзіңден бір аруға, армандаймын кесеттерден жаныңда мәңгі қалуға. Сен жайында ән салуға, жыр жазуға ерін беріп, маған ұнайды ұйқысында керілгенің, салқын самал еріндерің сүйіп өтер жанарымды. Қыз бейнеңді білмеймін, қайдан іздеп табарымды, қайда кімге барарымды, кімнен сені сұрарымды білмеймін. Бір елес бейнесің, жақсарайын ділдімнесің, 9 ай жанымда жоқсың, ғашық болған өзіңе өмірден өтті достың. Сол себепті әнге қостым ұмытпас үшінде, күз дегенің сағыныш адамға төсенген, кейбірі соның ішінде түсінбейді мінезіңді. Шын ғашықтар өзіңе жеткізеді шын сезімді, дәл осылай қалшы, өзгертпеші мінезіңді, ренжімеші өзгелерге, түсінемін мен өзіңді. Saralasim күзгі жапырақтар, жауапсыз қалған үміт, жанымда сұрақтар, қиялымда жырақта. Қыз бейнеңде бәрі де